Қазақстанға сапарла. Бұл рухани жаңғыру жобасы аясында жасалған ішкі туризм туралы танымдық телехабар. Әрбір бағдарлама кезінде түсіру тобы республиканың туристік картасында көрсетілген кең танымал маршруттар бойынша сапарға шығады. Бүгін біз қаланың шуынан тағы да табиғат аясына бет алдық. Соның ішінде атап өтер болсақ, Тянь-Шань тауларында орналасқан алматылықтар мен қала туристеріне өте ыңғайлы және жақын орналасқан үлкен Алматы көліне бет алдық. Бұл көл осыдан миллиондаған жылдар бұрын орын алған көптеген жер сілкіністерінің әсерінен пайда болды. Армысыз құрметті көрермен, менің есімім үшін Болат Пазыл және Қазақстанға саяхат бағдарламасы. Әкімшілік бөліну тұрғысынан үлкен Алматы көлі Алматы қаласының Бостандық ауданына қарайды. Көлге өз көліктеріңізбен де қиналмай жетесіздер. Ол үшін Дулати көшесімен тауға бет алу қажет. Сайын көшесінен басталған тау жолымен 9,5 шақырым жүріп өткесін, жол айрылғыдан жайлап солға бұрылып, тағы да 14,5 шақырым жүру қажет. Сосын проходное шатқалынан солға бұрылып, тағы да 1100 метр жүресіздер. Жол жүру уақыты шамамен 1-1,5 сағат. Асфальт жол болғандықтан діттеген жерге жету аса қиын емес. Тек қана ішке кіру үшін Іле Алатау саябағының бекетінде ақы төлеу керектігін еске саламыз. Көлге барар жолда Іле Алатау саябағының шекарасына жете берісте сұңқар атты құстарды баптайтын ерекше орын бар. Бұл жерде өміріңде бір рет болса да болып көру керек. Себебі бұл жерде бапталған құстардың жартысы аңшылыққа қолданылса, жартысы табиғат аясына қайта жіберіледі. Погладить можно? Да? Лучше не буду так. Тәлімбат Қазақстан Республикасының қызыл кітабына енгізілген және сұңқарларды балапан шағынан өсіріп, еркіндікке жіберетін жалғыз мекеме. Отбасылық демалыс орны сұңқарға қарама-қарсы дәл мынадай автобөлшек құралдарынан жиналған робот тұр. Бұл роботтың есімі Валли. Валли осы жердің тазалығына жауапты. Себебі әрбір келушінің артынан қалған қоқысына жәшікке тура тастауын қадағалайды. Есіңде сақта, таза табиғат өзіңнен басталады. Сұңқар тәлімбағы қаршыға тектес құстардың популяциясын қалпына келтіру мақсатында 1989 жылы құрылды. Табиғат қорғау, туристік, ғылыми және аңшылық қызметпен айналысқанына 30 жыл толды. Басында ол биоалуандылықты сақтау жөніндегі халықаралық бағдарлама бойынша қаржыландырылып келді. Кеңес одағы тарағаннан кейін қаржыландыру тоқтады, бірақ тәлімбақ жұмысын тоқтатқан жоқ. Сәлем. Сәлем. Менің атым шын болады. Ал менің есімім Гай. Танысқаныма қуаныштымын. Қайдан келдің? Израильден. Құстар қалай, ұнап жатыр ма? Бұл жер бетінде мен көрген құстардың ішіндегі ең көріктісі, әдемісі. Оларды тірідей көру мен үшін таптырмайтын тәжірибе. Әуелі Алматы хайуанат бағынан 13 бас құс сатып алынған болатын. Қазір олардың саны 400-ден аса аналыққа жетті. Құсты асырап, оны аңшылыққа баптал, бұл күллі ғылыммен тең. Мәселен, олар адамның қолында емес, табиғат аясында өмір сүруі тиіс. Мысалы, қолында бүркіт немесе сұңқар құсы бар. Аңшыны көрсеңіз және ол құс адамды көре сала шыңғыра бастаса, сіздің білуіңіз қажет. Ол құс еркіндік таңсайды. Қазір тәлімбақ қызметкерлерінің алдына қойылған басты мақсат Қазақстан символы бүркіт пен көптеген елдердегі аңшылардың сүйіктісіне айналған сұңқарларды сақтап қалу. В определённое время, в определённом возрасте мы птенцов группируем. Қажетті жасқа жеткен балапандарды топтастырып, мына мұнараға орналастырамыз. Әр түрлі жастағы құстарға арналып, мұнара екі қабат етіп салынған. Поместить сюда группы птиц разновозрастных. Барлық балапандар тиісті жасына жеткен кезден бастап шуға талпынады. Ең алдымен табиғи жағдайдағы сияқты дайындалу кезеңі басталады. Время от рождения
начинают учиться летать. То есть сначала у них идет... Балапандар орында тұрып секіріп, ауа ағынын қамтуға тұрсат, және ұшқан кезде қалай әрекет ету керектігін жақсы түсінеді. Какой-то полки, птицы начинают на месте подпрыгивать, ловят потоки воздуха, ну и понимают, как им действовать уже, когда они полетят. Олардан басқа бұл жерде дала бүркіттері. Үкілер, бидайықтар, лашындар, ақсұңқарлар өсіріледі. Мысалы, осыншама құсты ай сайын қоректендіруге 120 мың бір күндік балапан қажет. Бірақ ең пайдалы жем еге құйрықтар. Тәлімбақта ондаған мың еге құйрық өсіретін арнаулы бивария ашылған. Табиғат аясында жабай жыртқыштың қанат ғатай үшін шамамен бір ай уақыт қажет. Ал мына жерде арнайы ұяшық салынып, оларға бар жағдай жасалған. Демек, осы яшықтың көмегі арқылы олар ұшып шығып, қайта оралып, өздерінің қанатын қатайтып үлгереді. Келушілердің көңілін көтеріп, қызыл кітапқа енгізілген қазақстандық құстарды сақтап қалуға деген ынталарын арттырып, қызықтыру мақсатында. Шоу бағдарламалар енді басталса да өте қызықты өтіп жатыр. Қазіргі таңда бұл Қазақстанда жыртқыш құстар өнер көрсететін жалғыз орын. Сондықтан үлкен Алматы көлін көруге келу кезінде көптеген туристік фирмалар демалыс күнгі саяхатқа оны қосып отырады. Спасибо за шоу, мне очень понравилось. Скажите, как вы придумали все это? Шоу үшін рахмет. Айтыңыздаршы, бұны қалай ойлап таптыңыздар? Жалпы, бұл жаңа шоу емес. Мұндай көріністер Европада, Америкада ертеден көрсетіледі. Басты қағида ежелгі дәстүр. Сұңқар салып, аңаулауды көрсету. Бүгін сіздердің көргендеріңіз жабайы құстардың жаттығулары. Осылайша оларды тыңдай білуге баулиды. Сондықтан сіздерге ұсынылған қойылымның бір бөлігі құстарды баулу арқылы аңға салуды көрсету болатын. Олардан басқа аңға салынатын құстар арасында үкілер де, ақиық бүркіттер де, күшігендер де бар. Яғни біз қаршыға тектестерден басқа аса ірі жабайы құстарды да көрсетуге тырысамыз. Гриф у нас был. То есть мы идею соколиной охоты расширили, чтобы показать плюс еще хищных птиц. Қойылымға жеті түрлі жыртқыш құс қатысады. Олар тәжірибелі құсбегілердің басқаруымен аң аулаудың әр түрлі тәсілін көрсетеді. Сонымен қатар көрермендер Қазақтың ұлттық кәсібі аң аулаудың тарихы, құстардың өмірі мен оларды баулу әдістері туралы мол мағлұмат алады. Hello. Hello. My name is Bulat. Hello. Where are you from? Сәлеметсіз бе, сіз қайдан келдіңіз? Сәлеметсіз бе? Индиядағы Мумбай қаласынанмын. Алматыға арнаулы турмен келгенбіз. Талай елді араладым, бірақ дәл осындай шоуды еш жерден көрмеппін. Таң ғажайып, естен кетпес оқиға. Seeing a lot of bird shows and animal shows, this was excellent, unbelievable. Тәлімбақ қызметкерлеріне сәттілік тілеп, ұлттық саябақ аумағына кіріп, алматылықтардың сүйікті демалыс орнына бағытталған жолымызды жалғастырдық. Үлкен Алматы көліне алып баратын мына жол өте ыңғайлы екен. Себебі бұл жерде адасып кету мүмкін емес. Және де жаяу барушылар да көптеп кездеседі. 4-5 сағатта бұл жерге тез жетуге болады. Алматы қаласының туризм басқармасы келесі маусымнан бастап көлді туристер үшін тартымды етудің жоспарын құруда. Ең алдымен көлге автокөлікпен келуге тыйым салынады. Ал көліктерге арналған автотұрақ экобекеттен сәл жоғары орналасады. Және ең бастысы Балуан Шолақ атындағы спорт сарайынан бастап көлге дейін экологиялық таза автобустармен жетуге болады. Әзірге келушілер жаяу келіп, нөмірі 28-ші автобустың соңғы аялдамасына дейін бара алады. Ол үлкен Алматы көліне дейін баратын жол айрылығында орналасқан. Шамамен барлығы 10 шақырымда жүру керек. Тауға жаяу барудың өзінің артықшылықтары бар. Себебі, табиғаттың сұлулығы мен көркемдігін өз көзіңізбен асықпай тамсанып көруіңізге болады. Міне, қарап көріңіздер.
Көл теңіз деңгейінен 2500 метр биіктікте орналасқан. Оны Қаныш Сатпаев, Озерный, Турист, үлкен Алматы тау шыңдарынан құралған тәж қоршап тұр. Шынын айту керек, үлкен Алматы көлі ондай үлкен емес. Дегенімен, бұл жердің сұлулығын сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Әдемі көл, оның жанында орналасқан Іле Алатауының қар басқан шыңдары. Шындап келгенде, үлкен Алматы көлі деп аталуы оның үлкендігіне байланысты емес, және шағын Алматы көлі табиғатта жоқ. Бар құпия мынада. Үлкен Алматы көлі оған келіп құятын үлкен Алматы өзенінің шатқалында орын тепкен. Көлде экологиялық тұрғыдан таза, мөлдір, тұщы су бар. Күн нұрын төккен кезде көл бетінде алып тау бөктерлерінің көрінісі айнадағыдай шағылысады. Су түсінің сұлулығы ерекше. Ол тәулік ішінде бірнеше рет құбылып, көк жасыл түстен зүбәржат реңге дейін өзгеріп тұрады. Тау бөктерімен көл аумағында температура айырмашылығы айқын сезіледі. Тіпті жаздың ең ыстық күнінде үлкен Алматы көлінің маңы салқын тартып тұрады. Көл қазан айынан бастап қатады да 6-7 ай бойы мұз құрсауында қалады. Табиғаттың мынадай сұлулығымен тамсана отырып, Алматы мен оның айналасын кіші Швейцария деп бекер атамайтынын түсіндім. Үлкен Алматы көлінің тереңдігі жыл мезгіліне тәуелді. Судың ең көп жиналатын кезі шілде тамыз айлары. Қысты күні су деңгейі 15-20 метрге дейін түсуі мүмкін. Сондықтан көлдің керемет көрінісіне ләззат алу үшін бір рет қана келу аздық етеді. Шама келгенше жылдың әр мезгілінде бірнеше реттен келген жөн. Соңғы жылдары таудан аққан су тасқындары салдарынан көл көлемінің азайғаны байқалады. Бірақ су көлемі азаюының басты себебі басқа. Үлкен Алматы көлі Қазақстанның ең ірі қаласын сумен қамтамасыз ететіндіктен, бөгет пен басқа да құрылғылардың мемлекет қорғауында болатын туристер де түсінуге тиіс. Сондықтан талап етілетін қарапайым шектеулерді орындау қажет. Бұл жерде жағалауға дейін автокөлікпен келуге, кез келген мақсатта суға жақындауға, оның ішінде суға түсумен балық аулауға, сейіл құрып түнеуге, мал жаюға, ГЭС қызметкерлері бірге жүрмесе, бөгетке баруға қатаң тыйым салынған. Сондықтан көл жағасында кафелер, сауда орындары мен қонақ үйлер жоқ. Оның пайдасы да аз емес, себебі қаймағы бұзылмаған табиғи көріністерге куә боласыздар. Бірақ соны естен шығармай, ауыз су мен ішетін тағамдарыңызды бірге ала жүру керек. Ақшыл көк түсті көл айнасынан 2 километр биіктікке көтерілгенде күмбез көзге шалынады. Ол көне мұзды алқаптың 2700 метр биіктігінде орналасқан Тянь-Шань астрономиялық обсерваториясы. Осы жерде үлкен Алматы шыңының етегінде тұрып, Іле Алатауының Тянь-Шань шыршалары, көк теректері мен аршаларын басып жатқан таулар қоршаған үлкен Алматы көлінің көрінісі кімді болса да тамсандырмай қоймайды. Аспан денелерін бақылаушы ғалымдардың қол астында дәл қазір Карл Цейс атты екі телескоп бар. Олардың бірі шығыстық, екіншісі батыстық деп аталады. Дәл олар міне көз алдарыңызда тұр. Қазақстанда диаметрі 1 метрлік барлығы 3 телескоп бар. Оның екеуі осы жерде. Үшіншісін Ассы Түрген обсерваториясынан көре аласыздар. Мынандай телескоптар әлемдік ғылымға 150 жылдай қызмет ете алады. Телескоптар тұрақты түрде жаңартылып отырады. Мысалы, телескоптың бірінде оптикалық жүйе айналары 1989 жылы орнатылған. Тек бірнеше жылдан соң корректорды жетілдіру арқылы телескоптың көру алаңы 4 есеге көбейтілді. Тяньшанская обсерватория – это одна... Тяньшань обсерваториясы бұл астрономиялық бақылау жүргізетін Қазақстандағы үш обсерваторияның бірі. Біз бақылауды оптикалық диапазонда жүргіземіз. Осы мақсатта арнайы астрономиялық сүзгіштер топтамасын қолданамыз. Олар бізді қызықтыратын электромагниттік сәулелердің қандай да бір жолақтарын бөліп шығарады.
Қазақстанда астрофизикалық зерттеулер тарихы 1941 жылы 21 қыркүйекте толық күн тұтылудан бастау алды. Бір таңғаларлығы тіпті Ұлы Отан соғысы жүріп жатса да, ғалымдар өз жұмыстарын тоқтатпады. Сол жылдары Алматыға Мәскеу мен Ленинградтан экспедиция келді. Күн тұтылу аяқталғасын бірнеше күннен соң академик Василий Фесенков Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының Совноркомына хат жазып, Алматыда Қазақ астрономия, физика және геофизика ғылыми зерттеу институтын ашу қажеттігін негіздеді. Кейін оның аты Фесенков атындағы астрофизика институты деп өзгертілді. Мы должны объяснить популярно, рассказать, что мы Біз делаем. Біз немен айналысатымызды елге айтуға тиістіміз. Осы мақсатта шетелдерде сондай-ақ өз елімізде де обсерваторияға келетін туристік турлар ұйымдастыруға жет. Бір жағынан оны туристік тур деуге болмайтын шығар. Себебі бұл қыдыру үшін емес. Әркімнің ой өрісін кеңейтуге арналған турлар. Екінші жағынан ол ғалымдарға кедергі келтірмеуі тиіс. Это должно быть, конечно, сделано в рамках такой деятельности, чтобы она не мешала ученым. Тянь-Шань обсерваториясында аспан шырақтарын бақылау 1957 жылы жазда басталды. Сол жылы бүкіл әлемде халықаралық геофизикалық жылы атап өтіліп, биік тауға шығу экспедициясы ұйымдастырылған. 5 жылдан кейін, яғни 1962 жылы экспедиция тұрақты бақылау станциясына айналды. Мұна алып құралды алыс қашықтықтан интернет арқылда қолдануға болады. Мәселен, қолданушы адам өзінің компьютеріне келіп, арнайы бағдарламаға кіреді. Одан соң аспан денесін таңдап, оны суретке түсіруді бастап кетеді. Жұмыс барысында мына телескоптың қақпасы ашылады да, бізді таңдаған аспан денесін суретке түсіреді. Күн батқаннан кейін кез келген жарық сәулесі бақылау ақпараттарының жұмысына кедерге келтіретіндіктен, бұл жерге адамдардың келуіне шектеу қойылады. Бұл жерге келемдеуші туристер үшін есік жабық, себебі бүкіл әлемдік ғылым үшін бұл жердің маңызы өте зор. Бұл жердің қызметкер ғалымдары түнде жұмыс істеп, күндіз демалады. Білім іздеушілерге бұл жердің есіктері әрдайым ашық, ол үшін тек қана Фесенков атындағы астрофизикалық институтқа бір апта бұрын хат жолдау керек. Hello. Меня зовут Шынболат. Hi, I'm Badger. Шынболат. Дарси. Сәлем, менің есімім Шынболат. Ал біз Баджері және Дарсиіміз. Қайдан келдіңіздер? Американың Огайо штатынан келдік. Қалай бұл жер ұнап жатырма сіздерге? Е, Алматыны жақсы көреміз. Бұл біздің Азиядағы сүйікті қаламыз. Бұл жерде ағаштардың саясында отырып демалуға, жабайы алма жинауға, жұлдыздарды тамашалауға болады. Look at the stars and there's a beautiful view of the city. Айтпақшы, дәл осы жерде ғалымдар 1 метрлік телескоппен Қазақстанның геотұрақтық Кассат спутниктеріне бақылау жүргізеді. Олар елімізді байланыспен және телекоммуникациямен қамтамасыз етеді. Бұл өз кезегінде біздің спутниктердің басқа спутниктермен соқтығысуына жол бермейді. Ал қазіргі таңда олардың жалпы саны шамамен 2500. Таулы аймақта жұлдыздардың жылтылын қадағалау өте керемет әсер қалдырады дейді. Дегенмен өздеріңіз көріп тұрғандай әзірше жұлдыздар жоқ. Бірақ біз олардың шыққанын кішкене күте тұрамыз. Бір қызығы ғарыштағы қозғалыстар да жердегі жол қозғалысына ұқсайды. Кейде спутниктер түрлі маневр жасайды. Бір спутник сәл-пәл тежелуі мүмкін, ал екінші спутник одан озып кетеді. Өзімнің бір күнімді табиғат аясында өткізіп, өзіме кереметтей демалыс сыйладым және де сіздермен де жақсы ақпаратпен бөлістім деп ойлаймын. Ендеше өздеріңіздің демалыстарыңызды әрдайым пайдамен өткізіңіздер. Сіздермен бірге болған мен Шынболат Пазыл және Қазақстанға саяхат бағдарламасы.